Қайырлы кеш, құрметті көрермендер, тікелей эфирде кешкі қорытынды жаңалықтар. Студияда Абылай Мақсұтбек, сурдаудармашы Жандос Әділов. Алдымен аңдатпа. Бүгін Нұр Отан партиясы филиалында партиялық активінің отырысы өтті. Елбасының партия жұмысын жүйелі жаңғыртуға арналған тапсырмасын іске асыру барысы талқыланды. Семейде біздің нөмірі бір жастар форумының жабылу салтанаты өтті. Ауқымды шараның қорытындысы бойынша белсенді деген жастар марапатталды. Жас сарбаз сыныбының оқушылары ант қабылдады. Салтанатты жиынға ауған соғысының ардагері мен ата-аналары қатысты. Қазақстан Республикасы ұлттық ядролық орталығында әлемдегі алғашқы мамандандырылған токамакты іске қосудың соңғы кезеңі жүзеге асырылды. Бұл қуатты құрылғы болашақ термоядролық реакторлардың көп атқарымды және құрылымдық материалдарын сынауға арналған. Токамакты пайдалануға беру жұмыстың толық көлемді жобалық өлшемдеріне өту жолындағы маңызды кезең саналады. Қазақстандық токамак болашақта термоядролық энергетика саласында ғалымдар пайдаланатын материалдарды зерттеуді жүзеге асыруға мүмкіндік беретін әлемдегі алғашқы мамандандырылған қондырғы. Бүгінде оған теңгелер қондырғы жоқ. Себебі бұл жоғары температуралы плазма жағдайында болуы мүмкін материалдарды зерттеуге мүмкіндік береді. Ғалымдардың айтуынша, токамакты іске қосудың соңғы кезеңі ағымдағы жылдың 20 қарашасында сәтті жүзеге асырылды. Токамак реакторының барлық жұмысы автоматтандырылған, оны іске қосу және басқару қашықтан басқару пульттері орнатылған бөлек ғимаратта жүзеге асырылады. Бұл экрандарда 20 қарашада токамактың іске қосылуы көрсетілген. Ғалымдар ұсынылған талаптарды қанағаттандыратын плазмалық разряд алды. Бұл кезеңде қосымша қыздыру құралдарын пайдаланбай, плазма алумен қазақстандық материалтану токамагының және оның негізгі технологиялық жүйелерінің жұмыс қабілеттілігі көрсетілді. Токамак наш уникален чем? Почему нет прямого? Токамак неге бірегей? Не себепті қондырғының тікелей баламасы жоқ. Онда жылжымалы, диверторлы көлік шлюз құрылғысы бар. Бұл вакуумды бұзбай, үлгілерді тез өзгертуге мүмкіндік береді. Компания ұзақ уақыт дайындалады. Яғни 10 күн бойы оны тазалап, жылытып және жоғары вакуум алуға жет. Егер үлгілерді өзгертіп, орнатуды ажыратып тастасаңыз, бұл циклдан қайтадан өту керек. Бізде бұл вакуумды бұзбай, осы құрылғының арқасында жасалады. Ауқымды жобаны жүзеге асыруда қиындықтар да кездескен. Алдымен қосымша құжаттар талап етілді, одан кейін қаржыландыру мәселесі туындап, жоба 6 жыл бойы тоқтап қалған. Кейіннен қаржыландыру көздері іздестірілді. Ағымдағы жылдың басында энергетика министрлігі токамакты Қазақстан Республикасы ұлттық ядролық орталығының теңгеріміне береді. Жалпы токамакты құруға 7 миллиард 300 миллион теңге жұмсалған. Оның негізгі бөлігі республикалық бюджеттен бөлінсе, 250 миллионы ядролық орталықтың өз қаражаты. Естеріңізге сала кетсек, қазақстандық токамак ИТР халықаралық термоядролық эксперименталдық реакторы бағдарламасының бір бөлігі болып саналады. Это наш вклад в решение большой человеческой. Бұл біздің үлкен адами міндеттерді шешуге, атап айтқанда, басқарылатын термоядролық синтезді игеруге қосқан үлесіміз. Яғни, болашақ энергиясы. Неге токамак Экспо 2017 көрмесінің басты экспонаты болды? Себебі көрменің ұраны болашақ энергиясы деп аталды. Ал болашақтың энергиясы бұл әрине басқарылатын термоядролық синтез. Адамзат басқарылатын термоядролық синтезді игеру арқылы іс жүзінде сарқылмайтын экологиялық таза энергия көзін алады. Қазақстандық токамак басқа елдердің термоядролық реакторларында пайдаланылуы мүмкін қандай да бір материалдардың қолданылатынын анықтайды. Экспо 2017 көрмесі өткен кезде ұлттық ядролық орталық ИТР халықаралық ұйымымен ғылыми техникалық ынтымақтастық туралы келісім жасады. Алдағы 2 жыл ішінде токамакты атом ТМД бағдарламасы мен токамакты ТМД елдері бірлесіп пайдалану туралы келісім аясында жұмыстар жүргізу жоспарланып отыр. Рыскүл Мадвасова, Сәуле Байғалиева, Ернұр Қалелов, Семей телеарнасы. Бүгін Нұр Отан партиясы қалалық филиалында партиялық активтің кеңейтілген отырысы өтті.
Оған Нұр Отан партиясы Семей қалалық филиалының төрағасы Ермак Сәлімов, партиялық фракция, саяси кеңес бюросы мен партиялық бақылау комиссиясының мүшелері және сыбайлас жемқорлыққа қарсы қоғамдық кеңес өкілдері қатысты. Кеңейтілген отырыстың күн тәртібінде партия төрағасы елбасы Нұрсұлтан Назарбаевтың сенім диалог болашаққа нық қадам Нұр Отан партиясының жеті серпіні атты партия жұмысын жүйелі жаңғыртуға арналған тапсырмасын іске асыру барысы талқыланды. Партияның қалалық филиалының актив мәжілісінде Нұр Отан партиясы Семей қалалық филиалы төрағасы Ермак Сәлімов, тұңғыш президент елбасы Нұр Отан партиясының төрағасы Нұрсұлтан Назарбаевтың партияның аймақтық және аумақтық филиалдарының өкілдерімен кездесуінің қорытындылары туралы баяндады. Шаһар басшысы бірінші кезекте бүгінгі актив отырысында қаралған мәселелердің барлығы да партияның алдағы қызметі үшін өте өзекті екендігін жеткізді. Өзінің баяндамасында партия төрағасы үкіметке жүктелген жоспарлармен бөлісті. Оның қатарында экономиканың бөлек секторларын дамыту, ауылдық жерлерді дамытуда қолдау көрсету, жаңа жұмыс орындарын ашу мен әлеуметтік мәселелерді шешу сынды міндеттер бар. Сонымен қатар баяндамада ел экономикасындағы шағын және орта бизнес үлесін кеңейтіп, еңбек мемлекеттік бағдарламасының тиімділігін арттыру мәселесі де қамтылған. Бүгінде қалалық филиал 27 бастауыш партиялық ұйымды қамтиды. Оларда 10 мыңнан астам мүше бар. Оның құрамын жақсарту үшін қаламызда партиялық актив құрылған. Партия төрағасының тапсырмасымен жарна төлемеген 2 мыңнан астам адам партия құрамынан шығарылған. Ағымдағы жылы партияның орталық аппаратымен 24 жоба оңтайландырылған. Бүгінде 6 әлеуметтік жоба жүзеге асырылуда. Нұр Отан партиясының басты мақсаты – халықтың әл-ауқатын көтеру, азаматтардың мәселелерін тиімді, әрі шұғыл түрде шешу үшін қоғамдық қабылдау жұмысы жолға қойылған. Ағымдағы жылдың 11 айында халық тарапынан жазбаша түскен 825 өтініштің 305-і оң шешімін тапқан. Партиялық активтің отырысында кәсіпкерлік мәселесі де назардан тыс қалмады. В рамках программы «Еңбек» на реализацию новых бизнес Еңбек бағдарламасы аясында жаңа бизнес идеяларды іске асыру мақсатында 11 айдың ішінде аталмыш санаттағы адамдарға 42,3 миллион теңгені қамтитын 7 несие берілді. Бастау бизнес пен жас кәсіпкер жобалары шеңберінде көп балалы отбасылар мүшелерінен 49 адам оқудан өтті. Олардың 27-сінің әрқайсысы 200 айлық есептік көрсеткіш мөлшерінде қайтарымсыз грантқа ие болды. Жиын барысында бастауыш партия ұйымдарының жұмысын жандандыру жайы мен барлық деңгейдегі мәслихаттар депутаттарының қызметін ширату мәселесі кеңінен талқыланды. Предвыборная программа, которая была нами. Сайлауалды науқан барысында біздің тарапымыздан ұсынылған сайлауалды бағдарлама бүгінде атқарушы билік өкілдерінің тарапынан көптеген округтер бойынша 70-75% жүзеге асты. Менің ойымша бұл әлі де жеткіліксіз. Партияның бүгінгі таңдағы талаптарын ескере отырып, қалалық мәслихат депутаттарының жұмысын одан әрі жандандыру керек деп ойлаймын. Елбасының атап өткеніндей, бүгінде мемлекеттің басты бағыттарының бірі жалдамалы тұрғын үйлерді дамыту. Ол бастапқы жарнаны талап етпейтіндігімен ерекшеленеді. Бұл өз кезегінде әлеуметтік аз қамтылған санаттағы адамдардың баспанамен қамтылуына жақсы мүмкіндік. Семей қаласында 2019-2021 жылдарға 52 тұрғын үй құрылысы жоспарланған. Оның ішінде бюджетті 42 үй, квазимемлекеттік сектор бойынша 5 үй және коммерциялық 5 үй бар. Жалпы қаламыздағы жалдамалы тұрғын үйлерге құйылатын инвестициялар көлемі 10 миллиард 939 миллион теңгені құрайтын болады. Яғни үйлердің жалпы ауданы 67,064 шаршы метр немесе 936 пәтерді қамтиды. Кеңейтілген партиялық активтің отырысында Нұр Отан партиясының сайлау алды бағдарламасының орындалуы туралы партия кураторларының есебімен қатар Қазақстан Республикасының тұңғыш президенті елбасы Нұрсұлтан Назарбаевтың жетекшілігімен жүзеге асқан еліміздің жеткен жетістіктері де кеңінен баяндалды. Гүлназ Қаукен, Ілияс Сабитұлы, Семей телеарнасы. Енді мекенжай анықтамасын көші-қон қызметі бермейді. Өзара ақпараттық іс-қимылдың дамуына байланысты мекенжай анықтамаларын беру жойылды. Жеке және заңды тұлғалар мекенжай туралы мәліметтерді электрондық үкімет порталы арқылы ақпараттық жүйелерден алатын болады. Өйткені азаматтардың мемлекеттік, банктік және басқа да қызметтерді алуда немесе жұмысқа орналасу кезінде мектептер, балабақшалар, емханаларда тұрғылықты жерден мекенжай анықтамасы талап етілмейді. Тұрғын үй иелері мекен жай бойынша тіркелген тұлғалар туралы мәліметтерді электрондық үкімет порталы немесе мобильді қосымша арқылы телефоннан тексере алады. Семейде Қазақстан Республикасы тұңғыш президенті күніне орай қолға алынған біздің нөмірі бір жастар форумының жабылуы салтанат өтті. Оған Шығыс Қазақстанның барлық аймақтарынан белсенді жастар қатысты. 17-ші облыстық форум аясында олар үшін
Қазақстан ұлттық еріктілер желісі өкілдері мен жастар көшбасшыларының қатысуымен арнайы кездесулер, семинарлар, шеберлік сабақтары мен тренингтер ұйымдастырылды. Ауқымды шараның қорытындысы бойынша белсенді деген жастар 6 аталым бойынша марапатталды. Толығырақ келесі бейнематериалымызда. Шығыс Қазақстан облысының жастар үшін ұйымдастырылған форум ауқымы мен мазмұны жағынан тартымды болды. Шараясында олар семинарларға, шеберлік сабақтары мен тренингтерге қатысып, пікірлерін айтуға және жаңа жобаларды іске асыруды талқылауға мүмкіндік алды. Сондай-ақ жастар саясат саласындағы өзекті мәселелерді шешу жолдарын қарастырды. Мы обсуждали вопросы. Біз болашақ туралы мәселелерді талқыладық, яғни мемлекеттік жастар саясатын жүзеге асыруда жаңашылдықтар бар. Осы жылдың тәжірибесі талқыланды және шешілуі қажет көптеген мәселелер айтылды. Сондай-ақ жастар көтерген бастамаларды жүзеге асыру тетіктерді жан-жақты айтылды. Форумның салтанатты жабылуы барысында мемлекеттік жастар саясатын іске асыруға қосқан үлесі үшін сыйлығының әр аталымы бойынша ең үздік деген жастар марапатталды. Марапаттарды Семей қаласының әкімі Ермак Сәлімов пен Шығыс Қазақстан облысы ішкі саясат басқармасының басшысы Ирина Смит табыстады. Жылдың студенттік көшбасшысы болып Семей қаласының 4-ші курс студенті Исажан Раисов танылды. Ал Семей жастар ассамблеясы жылдың үздік жастар ұйымы атанды. Сондай-ақ жастар өзге де аталымдар бойынша марапатталды. Қала әкімі Ермак Сәлімов қатысушыларды келе жатқан тұңғыш президент күнімен және форумның сәтті аяқталуымен құттықтап, бүгінгі таңда мемлекетімізде қазақстандық жастардың әлеуетін ашу үшін барлық жағдайдың жасалғанын атап өтті. Мен сіздерді алдағы тұңғыш президент күнімен құттықтаймын. Жастардың болашағы зор екенін айтқым келеді. Бүгінгі форум біздің лайықты ізбасарларымыз өсіп келе жатқанын көрсетті. Шара барысында озық ойлы жастарда көптеген бастама бар екеніне көз жеткіздік. Форум ұйымдастырушылары атап өткендей, жастар жылының аяқталуына аз қалғанына қарамастан, жастар бастамалары мен жобаларын қолдауға бағытталған іс-шаралар жалғаса бермек. Сондай-ақ белсенділер алдағы жылы еріктілер мен Абайдың 175 жылдығына арналған іс-шаралар жоспарын дайындап қойған көрінеді. Келесі жылға үлкен жоспарымыз бар, келесі жыл еріктілер жылы. Біздің жастардан, шығыс қазақстандық жастардан күтетін үлкен бастамаларымыз бар. Ұлы Абайдың 175 жылдығында біз әлемнің түкпір-түкпірінен келетін қонақтарға еріктілерді дайындайтын боламыз. Олар әлемнің бірнеше тілінде сөйлейтін еріктілер тобы жұмыс жасайтын болады. Шараға қатысушылар форум жастар бастамалары мен жобаларын дамыту үшін тамаша алаң болды деген пікірде. Осы форумға қатысқаныма өкінбеймін. Өте жақсы, өте көптеген ақпараттар білдім. Биыл жастар жылы болғандықтан осы форум бізге өте жақсы әсер етті деп ойлаймын. Облыстық форумның жабылу салтанаты концерттік бағдарламамен жалғасты. Оның барысында қатысушылар назарына жас әншілердің орындауындағы патриоттық шығармалар ұсынылды. Эльмира Жүсінбекқызы, Ләйлә Сламбекова, Ілияс Сәбитұлы, Семей, телеарнасы. Қазақстан Республикасы тұңғыш президенті күніне орай еліміздегі мектептерде түрлі шаралар ұйымдастырылуда. Айтулы күнге байланысты қаламыздағы білім ордаларында да ашық сабақтар өткізілді. Мысалы, Шәкәрім атындағы үш тілде оқытатын көпбейінді гимназиядағы ашық сабақта 11-ші сынып оқушылары ұлттық жаратылыстану ғылымдары академиясының академигі профессор Зейнолла Тоқаевпен кездесті. Шара барысында кеш қонағы дербес мемлекет болған күннен бастап тәуелсіз елдің дамуындағы елбасының сіңірген еңбегі туралы баяндады. Бүгінде еліміздің өзгелермен терезесі тең, достық қарым-қатынас орнатқан, жастардың кез келген дамыған мемлекетте білім алуына жол ашық. Зейнолла Қалымбекұлы елбасының жастарға сенім артатынын, Қазақстанның бәсекеге қабілетті болуы үшін өскелең ұрпақтан сапалы білім талап ететінін жеткізді. Оқушылар ғалымға сауалдарын қойып, ашық пікір алмасты. Облысты мемлекет болғаннан кейін соның достығын, бірлігін сақтау бағытында қатты еңбек етті. Мынау халық ассамблеясының құрылуының өзі соның мақсаты сол болар деп ойлаймын. Семей полигонын жапты. Оның зардабы енді бүгінгі өмірдегі адамдар түгілі келешек болашаққа да әсерін тигізуі мүмкін, сондықтан оны алдын ала
басқа мемлекеттерге қарағанда біздердікі әрине үлгі көрсетті. Кездесудің маңыздылығы тек тәрбиелік мәнді емес, оны болашақ ұрпақ бойындағы бұл болашақ ұрпақты келешек өмірге дайындау, тұлғалық, көшбасшылық қасиеттерді дарыту болып табылады. Сол себепті бұндай кездесулер біз үшін, келешек ұрпақ үшін өте маңызды әрі пайдалы деп есептеймін. Қала шетіндегі пригород орта мектебіндегі жас сарбаз сыныбының оқушылары ант қабылдады. Шара барысында жас жеткіншектерге аталмыш ұйымның мүшесі екенін дәлелдейтін сертификаттар мен куәліктер табыс етілді. Салтанатты жиынға ауған соғысының ардагерлері әскери бөлім өкілдері мен ата-аналар қатысты. Шара 1 желтоқсан тұңғыш президент күніне орайластырылған. Биыл жаңа оқу жылынан бастап қаламыздағы 13 мектепте жас сарбаз сыныптары ашылды. Бұл оқушыларға әскери патриоттық тәрбие беруді көздейді. Қазіргі кезде жас сарбаз сыныптарында 425 бала білім алуда. Олар негізгі пәндермен қатар алғашқы әскери даярлық негіздерін 5-ші сыныптан бастап меңгеруде. Елбасы тұңғыш президент Нұрсұлтан Назарбаевтың 2018 жылғы қазан айындағы жолдауында жастарға патриоттық тәрбие беру мәселесін көтерген болатын. Осы мақсатта Семейде алғашқылардың бірі болып, қала шетіндегі пригород орта мектебінде жас сарбаз сыныбы ашылды. Жас сарбаздардың негізгі мақсаты, сыныбының ашылуының негізгі мақсаты отансүйгіштікті тәрбиелеу, келешек болашақ отан қорғаушылар дайындау. Содан кейін бұларға әскери оқушыларға әскери тәртіпті, әскери білімді сон негізін беру. Оқушылар өткен 3 ай ішінде әскери саптық жаттығулар мен әскери тәртіп, газ тұмылдырықты қолдануды үйренді. Олар әскери даярлық негіздерін оқуға қызығушылықпен ден қойған. Балалар әскери бөлімдерге барып, отан қорғаушылардың тыныс-тіршілігі, әскери техника мен қару-жарақ түрлерімен танысқан. Сондай-ақ гарнизондық офицерлер үйіндегі даңқ музейі аспан астындағы әскери техника мұражайында болған. Негізі мен бұл қиын болады, маған оңай болмайды, мен сабақ үргелімдерімде нашар болып кетеме деп қатты қорқан болатын. Бірақ та қазір қарап тұрсам барлығы ойдағыдай. Сабағымда жақсы, сыныптастарымда жақсы, бәрі де жақсы келе жатыр. Сапта жүру үйретті, сапқа тұруды үйретті, оңға солға бұрылуды үйретті, әскерде болатын жағдайлардың бәрін үйретті. Біз өз жас сарбаз атымызды сақтауымыз керек. Және елімізді, жерімізді қорғауымыз керек. Тұңғыш президент күні қарсаңда жас сарбаз сыныбындағы оқушылардың ант қабылдау рәсімі өтті. Олар бұған тыңғылықты дайындалған. Салтанатты шараға әскери бөлім өкілдері мен ардагерлер қатысты. Қонақтар жас сарбаз сыныптарының ашылуы оқу мен тәрбие үрдісінде маңызды рөл атқаратынына сенімді. Это очень важно для Казахстана такие классы. Елімізде жас сарбаз сыныптарын ашу өте маңызды деп ойлаймын. Осы арқылы жас жеткіншектер отанды сүюге, патриотизмге тәрбиеленеді. Мектепте мамандандырылған сыныптың ашылғанына өте қуаныштымын. Жиын барысында оқушыларға куәліктер мен сертификаттар табыс етілді. Атап өтерлігі жас сарбаз сыныбындағы жеткіншектер түске дейін негізгі пәндерді оқыса, түстен кейінгі уақыт әскери патриоттық сабаққа арналған. Ант қабылдау рәсіміне қатысқан ата-аналар балаларының бойындағы оң өзгерістердің бар екенін айтады. Балаларымыздың сарбаз болып жүргені бізге өте қуанышты. Міне бүгін куәлік алып жатқанда жүрегіміз толқып қатты қуанып тұрмыз. Балаларымыздың болашағы отан сүйгіш рухтары биік болады, отандарына адал қызмет етсін. Осындай сыныптар ашылса, негізі мектептерде жақсы болады. Балалардың жаңағы тәрбие жағынан да жақсы, спорт жағынан да жақсы. Мектепке ұмтылып тұрады. Біз жас сарбазбыз деп өздерінің немелерін көтереді. Барған жерлеріндегі экскурсияға барып жатыр қаншама айтып келеді, жақсы. Айта кетерлігі, мектеп 31-де 767 әскери бөлімімен тығыз қарым-қатынас орнатқан. Әскерилер қажетті материалдар мен оқыту әдістері бойынша қол ұшын беруде. Яғни офицерлер апта сайын мектепке келіп, сабақ өткізуге атсалысады. Арыстым Адвасова, Елжан Мағзумов, Семей телеарнасы. Жаңалықтарымыздың толық нұсқасын semitv.kz сайтынан көре аласыздар. Әзірге келіп түскен ақпараттар легі осы. Назарларыңызға рахмет, амандықта жүздескенше.